Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз сұрақ жауап деген ойынды ойнайтын боламыз. Яғни айтқандай, негізінде мен подвалда жүрмін, осы үйдің подвалында. Өйткені тыныш болсын деп жүрдім. Сізге ал комментарийға жазып кетесіздер, қандай сұрақ қоясыздар дегенім. Қандай сұрақ қоюға болады? Мысалы, айтып кетейін: сенің папаңның аты кім? Солай, солай. Ал содан келесі видеода осы мен сұрақ жауаптарға жауап беретін боламын. Тек яғни 25 лайк, 25 лайк жинайық, содан кейін сол видеомды түсіретін боламын. Содан кейін осы менің каналыма тіркеліп кетіңдер және комментарийға жазасыздар деймін. Сұрақ жазасыздар, содан кейін сол жауаптарды орындайтын боламын. Кішкене қиынырақ болсын. Мысалы, былай айтып кетейін, кішкене жақта лимонның жартысын же, тек түрінде өзгертпей же деуге де болады. Ал сау болыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер деп ойлаймын. Ал содан кейін осы 25 лайк жинағанда, сол сұрақ жауап бергенде, содан кейін содан 30 лайк жинасақ, мен Battle Battle Planes, қалай еді, Battle Battle Planes деген видеоны түсіретін боламын. Яғни Ютубқа, Ютубта хит, яғни баклажкан нақтырақ соны түсу керек. Книжкамен түсе ме, әлде немен түсе ме, төменмен түсе. Ал сау болыңыздар, комментарий жазып кетесіздер, каналға тіркеліңіздер және лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.